Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бауырлар, қатты қуанып отырмын. Неге десеңіздер, мен 150 мың болдым, бауырлар. Шын, мен мына уақытты күттім, 149 мың болғанда кәдімгі бір тасбақа сияқты болып кетті. 150 мың қашан болады, қашан болады, қашан болады, күн сайын қарап қоямын, қашан болады деп. Мен 150 мың болдым ресми түрде бүгін. Сағат нешеде екенін білмеймін, бірақ 2-ші қыркүйек айында мен 150 мың болдым. Қатты қуаныштымын, бауырлар. Біліп жүремін, мені көптеген оқиғаға тап болдырды. Мен Қызылордаға болсын, YouTube-тың арқасында бар едім. YouTube-тың арқасында мен Өскеменде бір ауылында бір баламен таныдым. YouTube-тың арқасында мен Нұр-Сұлтан қаласында Лесная Полянда тұратын Бәкен Қойдың каналымен жақсы танимын. Жалпы мен көп адамдар таниды. Аквапаркте де мен аквапаркте де болса мен бір подписчигім көрді мені, мен бауырлар қатты қуаныштымын, бауырлар. YouTube-қа келгелі мен 2013-те келдім, міне 7 жылда мен 150 мың болдым. Иә, көбіне ол аз, себебі бір жылда 200 мыңға жетуге болатындар көбейіп жатыр, әсіресе ойындар. Бірақ 150 мың маған бәрібір, 10 жылда жетсем де 10 жылда жетсем де мен 150 мың болу мен үшін деген ол кәдімгі жақсы көрсеткіш, бауырлар. Көп оқиға болды осы. Менің орнымда болса 99% адамды тастап кетер еді. Мен 100-200-300 плюс отырғанда мәзбін ғой, бауырлар. Просто жай ғана мен қолдап жіберіңіздерші, көшеде көрсеңіздер жай мен амандасып қойыңыздаршы, мен танысайық, сырласайық, амандасайық. Мен жұлдыз емеспін, мен бір 18-ші жылдан бастап мен бір хабарламаны жауапсыз қалдырған жоқпын. Білет мені танитындар. Жақсы бауырлар, жай ғана лайк басып қойыңыздаршы, мен жүрегім 150 мың деген мен үшін жетістік ол мен үшін.